коммуналдық кәсіпкер Әділхан Құбаев көп қабатты тұрғын үйдің жертөлесін жылыжайға айналдырған. Ол мұнда тағамға арналған дәмдеуіш шөп өсіреді. Бастапқы кезде қызығушылықпен қолға алған ісін кәсіпке айналдыруына анасы себепкер болған. Әділхан қазір 7 түрлі шөптен табыс тауып отыр. Маманың больше, потому что меня мама ет жемейді, вегетарианство. И сон идеясы, мен уже как бы соны бәрін талғастырып, несін реализовать еттім. Бір жыл біз сатпай, просто испытаниемен былай өстіреміз, былай өстіреміз, қарап қай продукт именно жақсы, тиімді болады өстіруге. Бір жыл соған кетті. Қазір уже оборот өсіп, бірінші жылда продажа ондай көп болған жоқ. Қазір уже 10 есе көп продажа. Жұмыс процесі, вот көрсетейін, өсіреміз горохты. Замачиваем вот тамырлар шыққанша, осылай бір-бірінен жиналып тұрады. Сосын осылай светке қойып, уже 2 жұмада өседі. Витаминдерге бай. Ең үлкен пайдасы ол витаминдерге үлкен бай, потому что витаминдер ростоктың өсуіне кетпейді, осы қалпында қалып қояды. И ол насыщенный болады. Қандай да бір істі бастау үшін сол саланың маманы болу шарт емес дейді ол. Әділханның негізгі мамандығы аспаз. Кейіпкеріміз 2 жылдан бері шаруасын дөңгелетіп келеді. Сәйкесінше халықтың сұранысы да аз емес. Басқа қаладан қазір именно осы партнерство франшиза ретінде уже ашықлар келіп тұр. Мен атыммен, менде еще дизайн этикетка бәрі дайын тұр. Со мен атыммен сатып, обучение ретінде оқталғысы келіп тұр. Бір тағы партнерым бар, сонымен клубника ойлап отқанбыз алдағы уақытта, тоже осы гидропоникамен. Қазір салатный листьевті баставатырмыз өсіріп. Жертөледегі сүрелер жасыл желекпен көмкерілген. Заманауи үлгідегі құрылғылар жұмысты оңай еңсеруге сеп. Жылжайдағы ауа температурасын бақылау, суару автоматты түрде жүргізіледі. Таза мұндай іші. Пресін шықпайды, бізде кондиционер, вентиляция әрдем жұмыс істейді. Олар жүрі автоматизированы. Бәрі бактар толтырылады, олар өз уақытымен көніне тоже 4 рет полив болады өзі автоматически. Светті де өз автоматически. Іскер жанға мемлекет тарапынан жеңілдетілген несие берілген. Кәсіпкер жиған өнімін жергілікті сауда нүктелеріне мейрамханаларға жеткізеді. Алдағы уақытта жылыжай көлемін ұлғайтуды жоспарлап отыр.